Каса индексінде бил өзгеріс болмайды, себебі нарықта индекске кіретін әлеуетті емитент жоқ. Бұл туралы Қазақстан қор биржасының башысы Алина Алданберген онлайн-брифингте мәлімдеді. Оның сөзінше индекске кірудің басты шарты ликвидті қаражат пен капиталдың көлемі жеткілікті болу керек. Алайда көп компаниялар бұл талапқа сай келмейді. Брифинг барысында биржа басшысы Қазмұнайгаздың IPO туралы да пікір білдірді. Алданбергеннің айтуынша, әзірге аталған эмиссияға қатысты ақпарат жоқ. IPO-ға шыққан күннің өзінде бір қолға көп акция сатылмайды. Биржа индексіне қайта оралсақ, қазір тізімде 8 компания бар. Оның үшеуі екінші деңгейлі банк, екеуі байланс компаниясы. Қалғаны энергоресурстық эмитенттер. Бірінші жарты жылдықта индекстегі акциялардың саудасы 31 миллиард теңгеден асқан. В первом полугодии на самом деле ликвидность на рынке пострадала. Бірінші жарты жылдықта нарықтағы ликвидті ақша айналымы қатты зардап шекті. Көп компаниялар бағалы қағаздарын қайта бағалап, инвестициялық жоспарларына өзгеріс енгізді. Банк секторында да үлкен өзгерістер болды. Тек Қазақстанның қор биржасы ғана емес, әлемнің көптеген елдері осындай қиындықтарды бастан кешті. Бұл Украина Ресей қақтығысымен тікелей байланысты. Сондықтан біз жаңа эмитенттер индекске қосылады деп айта алмаймыз.